Орталық Азия мен ынтымақтастықты күшейту қажет. Еуропарламенттің Страсбургтегі пленарлық отырысында Еуроодақтың Орталық Азия бойынша стратегиясын бағалау туралы есебіне қатысты қарар қабылданды. Құжатқа 629 депутаттың 543-і қолдап дауыс берген. Саяси, сауда-экономика мен мәдени-гуманитарлық әріптестік басты бағыттар деп танылды. Еуроодақ депутаттары біздің аймаққа бірнеше рет келген болады. Қазақстан кәрі құрлық елдермен энергетика, логистика, цифрландыру, индустрияландыру және басқа салалар бойынша инвестиция тартуға және өзара тиімді сауда-экономикалық ынтымақтастыққа мүдделі. Еліміздің сыртқы сауда айналымының 40% Еуроодаққа тиесілі. Былтырғы жылдың алғашқы 3.90-ында Қазақстан экономикасына 7,8 миллиард ақш долларына тең инвестиция құйылған. Еуродепутаттар Транскаспий халықаралық көлік дәлізін Азия мен Еуропа арасындағы көпір ретінде тиімді пайдалану мүмкіндігін кеңейтуге дайын екенін жеткізді. Our relationship. Бұл көрсеткіш Еуроодақ пен Қазақстан арасында қарым-қатынас жоғары деңгейде екенін байқатады деп ойлаймын. Ол жерде экономикалық байланыс қана емес, сондай-ақ мәдениет, қауіпсіздік, білім беру және басқалар да маңызды. Еуропарламент Қазақстандағы барлық реформаларға риза. Сіздер демократия жолымен жүріп бара жатырсыздар. Бұл сіздердің қоғам үшін игілікті шаралар. Еуропарламент Қазақстанға арналған виза режимін жеңілдетуді толық қолдайды.